Қайырлы таң, құрметті көрермен. Арайлап атқан таңдарыңызбен, манаурап батқан кештеріңіз жақсылық жарысы болсын. Біз әдеттегідей Алматыдан таңғы сұхбатымызды бастаймыз. Көптен бері көрінбей кеткен сүйікті әншілеріңіз Сандуғаш Стамғазиевамен кездесеміз. Қайырлы таң, Сандуғаш әпке. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Сізді енді көрермен көп уақыт жоғалтып алды. 10 жылдың жүзі болыпты сізді көрмегелі. Қайдасыз? Сахнаны сағындыңыз ба? Көрермен сізді сағынды. Иә, көрерменді де сағындым, сахнамды да сағындым. Биылғы жыл мен үшін өте керемет жыл болып басталып жатыр. Осы өнерімді қолға алып жатырмын қайтадан. Концертімді берсем деген жоспарым бар. Тамаша, ендеше сұхбатымызды отырып жалғастырайық. Он жыл үзіліс болды сізде. 10 жылдың ішінде екі қызғалдағыңызды өсірдіңіз. Ізетті, инабатты, қарапайым қазақ қыздар өсіп келеді, қуанып жүрміз. Енді көп әріптестеріңіз ірі қалаларға барып, жеке кештерін беріп жатады. Ал сіздің негізгі бағытыңыз әр көрерменіңізді біртіндеп олардың ықыласына бөлену үшін ауыл аймақтан бастап жатыр екен. Сол жөнінде кеңірек айтып берсеңіз. Мен енді өнер адамдарының көп тыңдарманы осы ауылды жерлерде. Өйткені ол кісілер біз мына қалада орталықта жүргеннен кейін көбіне телеарналарды көп көрмейміз. Алматыда жүрген көп жастардан болсын, үлкен кісілерден болсын сұрасақ көбіне телеарналарды көрмейміз деп жатады. Сондықтан ауылды жерде ең нағыз тыңдарман, өнер адамдарына жұлдыз деген атақты да беретін сол кісілер. Біздің өнерімізді бағалайтын да. Сондықтан өзім сол ұстаныммен, өзім қарапайым семьядан шыққаннан кейін қарапайым дүниелерді өте жақсы көрем. Сіздің Мейрамбек ағамызбен бірге орындап танытқан әніңіз жүректерді жылытты, көңілдердің төрінен орын алды. Бүгінде қайталап орындаушылар көбейіп келеді. Жас іні сіңілілеріңіз. Оған көзқарасыңыз қандай? Жалпы кемеріне жетіп қойған әнді қайта орындау қажет па? Мен енді өзімнің жеке көзқарасым халыққа танылып қойған әнді осы кейінгі шыққан өңдеумен орындаймыз деп жатқан жастар бар. Бірақ та мен өзім көбіне байқамайым, осы алдыңғы орындалып кеткен әнді қайтадан жаңартып, осы сол әншіден асырып түсіріп орындап жатқан, бірақ сол қалпы қалып жатады, тек қана өңдеу жағы ғана өзгереді. Ал енді жастарға келетін болсам, жақсы өнерпаздар, өнерлі азаматшалар шығып жатыр, өте қуантады ол. Өнерді жаңаға кейбір адамдар бар, өнер жолы өте жеңіл деп жатады. Мен айтар едім, өнер жолы өте ауыр. Әсіресе қыз балаға. Әсіресе қыз балаға. Баяғыда әжелеріміз айтып жататын, өнер жолы өте ауыр деп. Сонда түсінбейтінмін, қалай өнер жолы ауыр, сахнаға шығасың, әніңді айтасың, кетесің деп. Сөйтсем ол жағы халықтың алдына шығу, сахнаға шығу өте қиын. Бастапқы кезде де қиын, қазірде де жаңағы нағыз өнер адамдары шамалы болсын, мынау сахнадан қорқып тұрады. Сосын халық өзі бағалап жатады, іріктеп жатады. Иә. Бәрібір керегін өзі електен өткізіп таңдап алады. Әрине, жаңа айтып отырмын ғой, қазір қарапайым халық өзі бағасын береді. Таразыға салады, өлшейді. Сосын керегін алады, керексізі қалады, бірақ керекті адам қанша ол үйде отырған күннің өзінде де ол халық ұмытпайды. Сіз ұмытылмаған жандарды ішіндемін деп мен өзімді бақтым деп айталамын. Өйткені ол халық ұмытпағанына кеше айттырмын ғой, концертте мен өзімді өте бақытты сезіндім. Енді біздің таңғы хабардың көрермендері үшін ақ тілегіңізді білдіріп жіберсеңіз. Арайлап атқан әр таңдарыңыз берекелі, мерекелі, қуанышты болсын. Заманымыз тыныш болсын, балаларымыз аман болсын, өнеріміз өрлей берсін. Бақытты, мерейлі,
осы Қазақстанымыздың болашақ жарқын болсын, аман болайық. Керемет. Жақсы жарым ұрыстеп, рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Таңғы хабардың көрермендеріне Сандуғаш Станғазиеваның жылы тілегімен біз астаналық әртістерімізге сөз кезегін ұсынамыз.